Эй, йоу, бірінші сәлем, достар, сендермен болған Аудио Узумаки. Достар, бүгінгі видеода біз, достар, Brawl Stars деген ойынды ойнайтын боламыз. Достар, мен мысалдан осы ойынды ойнағым кеп жүр. Сондықтан да осы ойынды түсіргім келіп жатыр. Ал, достар, сендер басталмай тұрып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазудан ұмытпаңдар. Ал біз бастайық. Достар, мен Буро Боулға қойған болатынмын, өйткені ана Мортиспен оңайырақ. Короче, оңай ғой Мортиспен, өйткені бұл, короче, не істейді? Допты алады и сразу қашады. Былай тебе саласыңдар, достар, қорықпай ақ қойыңдар. Бұл өйткені бұл ойынға нормально. Былай алып кете саласыңдар. Все. Гол. Міне, достар. Ема, алып қойды, достар, алып қойды. Просто гол болатын еді. Жай ғана алып қоя салды. Бізде уже кім, Эмз келе жатыр алдымызда. Бұны кім өлтірді? Атын ұмытып қала беремін, осы ненің бар ғой, боецтің. Ойбай, мына ема, мынаның ема, достар, өлтіріп тастай салды. Фрэнкен деген енді ашулы, достар. Ой, өлтір, ана, өлтір, мен жүрмей қалдым, достар, жаңа көргеніңізде. Былай алам и былай жүгірем, тоже былай жүгірем, и былай алам и былай жүгірем. Теп ал, мә, хорош, бірінші гол тықты. Просто менікі болушы еді анау, киллдарым бүкіл менікі ғой, достар, өйткені анау тартып алып қоя салды. Блин, ультрамды қолданамын ба деген едім. Уже бізде атака болып жатыр. Давай, давай, ей, мынау не істеп жатыр? Ай, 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 ай. Кетіңдер бар. Сендер кімсіңдер бізге атака жасайтындай? Ана Фрэнк надо шығарып кетті. Мен де қазір Фрэнкім. Фрэнк алып алайыншы, достар. Жыным келіп кетті әйтпесе. Әкел, әкел допты. Тупо енді ғана беру керек. Болса, Эмз шықпай тұрып беру керек. Просто былай, мә, достар, мына қиын. Хорош, өлтіріңдерші. Өлтір, өлтір, хорош. Давай, хорош уже. Болды, Ультра Мортис. Аты Ультра Мортис деп қойыпты. Ема, анау аты не еді? Ультра Мортисін деген 8 килл жасап тастаған ғой. Достар, мен Фрэнк алайыншы. Көп ойнамаймын анау енді, енді көп рет ойнамаймын. Сразу Фрэнк көтеріп тастай салайық, ақша аз енді менде. Осы видео үшін ғой. Сендер үшін, достар, құртып жатырмын ақшаны. Ема. Мен Фрэнкті аламын. Мен бұмен қазір бүкілін ұтамын ғой, достар. Ұтамын. Давай, басталсын. Мен Буроболмен ойнап жатырмын әдейі. Буробол ұнайды да, ей. Эмзді алып көрейін ба, достар, қазір? Да просто қызық та, Эмзбен ойнаған. Просто Эмзбен ойнаған, достар, оңай, оңай. Өйткені ол ой, қайда ұрып жатырмын мен? Артқа ма, қай жаққа ұрып жатырмын? Мән. Көрдіңіз, көрдіңіздер ма, достар? Не істеп жүр Кольт? Ойнасай дұрыстап. Ай, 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 ай. Заморож қылып тастай салдым мен. Молодцы. Келеміз. Мә. Давай, тепсе, Кольт не істеп жүр? Әзер дегенде тепті ғой Кольттың. Шеллиді де алу керек еді, достар. Охо, өліп қаламын ғой. Мә. Мә, Шелли, жат сен. Мә, сен де жат, Рико. Сендерге шанс жоқ, оу. Ойнаңдар. Бар, кетіңдер, бар. Көрдіңіздер ма, достар? Фрэнкпен оңай біраз. Уже звездный игрок болып кеттім. Достар, келесі ойынды мен шоу тағы да Фрэнкпен ойнай көрейін ба? Ой, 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 12 не беріп жатыр ғой. Кубок. Ал кеттік, басталып жатыр. Изи болады деген ойдамын, достар. Еманың қаштан аяққа қарай. Просто изи, достар, Фрэнк. Просто имба, достар, Фрэнк. Мә, ой, Нита екен ғой анау. Хорош. Бір адам уже қолтықты, достар. Хо-хо. Ха-ха, ну басик. Ема. Хорош, жеге. Бұл, достар. Ұттық. Ну, Фрэнк енді оңай, достар. Ал, достар, сендермен болған Ади Узумаки, достар, келесі видеода жолыққанша. Мына нені ала салайыншы, болды. Кредитті ала салайын оданша. Менде өйткені бұл бар, достар. Ал, достар, келесі видеода жолыққанша. Сендермен болған Ади Узумаки. Давайте.